Венада ОПЕК-ке мүші мемлекеттердің министрлер кенесі өтуде, онда Иранға қарсы санкциялардың шойылуы мен ұйымға Индонезияның қайта оралуынан кейінгі ахуал және мұнай өндірісіне белгіленген квота мөлшері талқыланып жатыр. Бүгінде әлемдік нарықта қара алтын бағасы барреліне 37 долларға дейін құлдырады. Бұл жағдай көмірсутегі шикізатын экспорттаушы елдердің экономикасын біраз әлсіреткені белгілі. Дегенмен министрлер мұнай құнына бекітілген фьючерстердің өсіміне сенеді. Ол үшін ОПЕК мемлекеттері қара алтын өндірісінің жалпы мөлшерін азайтуы қажет. Нарықтағы бәсекелестікте күшейген белгіленген квота көлеміне сәйкес олар тәулігіне 30 миллион баррель мұнай өндіруі тиіс. Бірақ көрсеткіш 32 миллион баррельге дейін жетіп отыр.